Stockmann – любимые марки одежды со скидками до 50%. Сахнадаш, Сахнадаш, ой, гельбеле берега. Хайырлы кеш, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бу очрашуны сездә, миндә күптән көттек. Һәм ул көн килеп җитте. Һәр вакыттагыча сәхнәдә тапшыру вакыты. Пәрдәләрне киңәйтеп ачабыз һәм кунагыбызны тәкъдим итәбез. Кунагыбыз Башкортстанның атказанган артисты Ришат Тахватуллин. Хәерле кич, Ришат. Хәерле кич, исәнмесез. Димәк инде без бүгенге кичтә рәхәтләнеп сөйләшәбез, аралашабыз. Ришат, мин бу очрашуны чыннан да күптән көттем. Без синең белән бер елга якын очрашмаганбыз, аралашмаганбыз икән. Шулай ук булды менә. Нәкъ дә шулай ук булган. Вакыт бит ул без санауганда гына бик акрын агадыр кебек. Тормыш дәверендә шулкадәр тиз узып китә икән вакыт. Сизелмәде дә. Инде ниһайәт бүген Болгар радиосы студиясында үзеңнең генә түгел, синең иҗат төркемеңнең бер өлеше дә күрүебезгә без бик шатбыз. Һәм бүген син сөйләшеп кенә утырасың дип чакырмадым, билгеле инде син җырларыңны бүләк итәрсең безнең тамашачыларыбыз. Шулкадәр дулкынлану белән көттүләр бүгенге кичне. Шәхсән мин дә нәкъ шулай ук. Һәм син шулкадәр нурлы, төпле фикерле. Бу ниндидер ялагайлану сүзләрдә түгел, ниндидер купшы сүзләрдә түгел. Менә мин ничек тоям сине, шулай мин җиткерәм безнең тамашачыларыбыз, бәлки бүтән яктан ашырлар сине бүген. Анысын инде тапшыру азагында күрербез. Синең кебекләр белән сөйләшү рәхәт. Синең кебекләр белән аралашу рәхәт кенәме соң, дип әйтим әле. Рәхмәт, Айгөл. Күбрәк тә сөйләп куйдың бугай инде мин турында, арттырып та җибәргәсеңдер бәлки. Сиңа карап торып сөйләү үзе бер могҗиза. Рәхәтләнеп, алай берсе бүген аралашырбыз синең белән. Гадәттә шәйенә без һәр вакытта шулай синең белән ыңгымабыз, гел кызык була. Мин шарвар ярам, син шулай гел тыныч кына сөйләшеп утырасың. Әйе, Ришат. Әйе. Бераз шулайрак. Быел иҗат тормышыңда бик күп вакыйгалар булды синең. Әлбәттә, инде без күзәтеп барабыз социаль тарафтардан да, шулай телеканаллардан да. Синең гастрольләр географиясе дә киңәя төшә һәм тамашачыларыңның артуында исәпкә алыйк. Һәм исем алу вакыйгасы турында да сөйләшербез. Артист булу өчен шуннан да бу бик зур вакыйга инде. Иҗатыңны бәяләү, иҗатың бәяләнү зур мәртәбә. Билгеле, бу артист өчен максат түгелдер. Шулай да синең менә мондый исемгә лаек булу һәм иҗатыңда менә шундый үзгәрешләр кичерү ниндидер бер үзгәрешләр кертеме синең менә тормышыңда, әйтик, иҗатыңда? Юк, алай әле нәрсә үзгәрде дип әйтә алмыйм. Мин гомумән нинди булып калдым, моның өчен ниндием шул ук инде. Әмма дә ләкин күңелдә бер ниндидер галочка куйдым үземә, чөнки чыннан да хөкүмәт тарафыннан билгеле, ул артист өчен бик мөһим әйбер. Аның башка җирдә кирәге дә чыкмас бәлки. Әмма дә ләкин үзең өчен, гомумән күңел өчен бу бер зур бер бәя. Тагын бер четерекле сорау. Мин бу теманы кузгатмыйча булдыра алмыйм. Сен иҗат юлыңны Башкортстанда башлап җибәрсәң дә, синең Татарстанда иҗат киңлегең ачылды. Һәм син монда килеп эшли башлагач танылдың. Бәлки мин ялгышамдыр? Бернинди ялгышлык та юк. Мин 5 ел дәверендә Уфада, Уфа академиядә укыганда инде сәхнәләргә дә чыгып тырыштым Уфада. Һәм инде концертлар белән дә үземнең гастрольләремә белән чыгып карадым. Һәм инде беренче концертларымда 15 яр кеше утырадыр, артистлар бер 10 кеше булса, тамашачылар бер 15 кеше була торган иде. Һәм инде Казанга күчкәч, беренче концертларымда махсус кунак итеп Бәшир Апанасировны чакырып, Ринат Валиев һәм Филюс Кахиров белән аларның арасында минем исемдә кыстырып, шулай беренче концертларыбызны оештырып җибәрдек. Һәм инде бүгенге көндә бөтен Рәсәй буйлап, Аллага мең шөкер, үземнең тамашачыларым бар. Мин аның белән бәхетле дип уйлыйм, чөнки иң зур бәя җырчы өчен ул тамашачыларның концертка килүе, гомумән иҗатыңны яратып тыңлау, синең армияң булуы, үзеңнең тамашачылардан булган армияң булуы
бұл артистінің бәйесі хәм нәтижесідір дей бөлем көп мәдір. Нәқ Қозанға көшкәш, мұна менім майдан кеңайды. Тамашашыларым ны топтым, нәқ мұна әйтесім келі. Ең баштан ұқ, ең бірінші күнден ұқ, шілі башлаған дұстыларым ол ТНВ, Яңаға Сартелер Радио Компаниясы қан Бұлға Радиосындан біз баштап жібердік. Бірінші күнні, қатырлейм, сәлем елім сеген деген жеріні Худсовет өткермәді. Хәмінді, нәқ мәне шушы жер білән, тыңлашы сандуғаш қам сәлем елім сеңа деген жер білән, мен көп күнә тамашашыларға өзімді тәқдим еттім, көрсәттім, хәм өз тамашашыларым таптым, хәм мұның тұрында бек көп ұзақ сүлерге мүмкін, рахмәт ТНВ каналына. Хәм сұрауының башына қайтып, тоған дәуам етіп, менім сұрауына дәуам еттіресім келі, шумада қорамастан есімні бірінші Башқұртстан вәкілі боларақ олдың. Өзіңнің мүнәсәбәтіңді білесі келе бұл мәселеге. Татарстанда танылсаң да? Мен ғымен концертлар біле ергенде Татарстанда ешегеш, ғымен Татарстандан бірінші рәк берілер деп ойлаған едім. Әмәді ләкен туған яғым бергеш, ол менің үшін екілетеді қадірлі, шынки мен бік ұрланам өзің туған яғым білен, Башқұртстан білен, аның халқы білен, ғымен аның табиғаты білен. Анда мен туып өстім, хәмінде рахмет Башқұртстан хүкіметіне мені шулай зұрлап бейлегендер үшін, хәмінде енді Татарстанықында бәлкі тегі әншігетелері заслужит етсәм, алай бірса ансында берілер. Иншалла. Деп берілге деп санасалар, енді Құдай насип етсе берілер. Бір мәселерде менім ең зор қозанышым енді ол там менім тамашашылар. Ең мүхімі тамашашыларым болсын. Халық үшін сенің есім алуың белгілі мүхім түгілдір. Сөз де жоқ. Олар үшін ижатыңның бір орында тоқталмауы мүхім. Сен өзгердің ме? Ғымен, Масайу көбік сифатлар барлыққа келмәді ме? Нендей? Масайу. Высокомерие деп айтады. Бұрын көтерілмәді ме? Шелеклер өліп болмай ма әлі? Йоқ. Бәлкі көп нәрі қойбір жерлерді орғанлықтыр сезеледір. Мәселен, Сұңғарада менім үшін бек ауыр бұла башады ол фотосессия. Шынки, қар бірсінде телефон, қар бір кішіде. Қар бірсі телефонын шығарып, үшшар фото осылар тегесім ұлса, қам сен ялы типті әлгірмейсің, әлекі заманы білін шағаштырсаң, енді бек ауыр үш фотосессия. Бәлкі шындағына нендейдір ауырлықлар менім үшін келіп шықса, башқа яқылап мен өзің өзгәрінде ойламайым. Ең башта енді сәхна менім үшін зұр қиял еді, бүгін күнде мен аны қиял деп айта алмайым, ол менім үшін қазір үшке әйленіп барайынды, шынки үші болса да, мен бұл үшімді яратып башқарам, бұл менім сайлыған үш, қаменде Құдай насип етсе, мұна шулай деп ижат еттерге, халыққа қызмет еттерге. Шақсан менім үшін? Решат нендей болған, бүгін де шындай қолай. Шақсан бір нендей артырусыз айта олам мен. Әм түс қияфат кіна түгіл қолқың, үштәлігің, бойы, өзің ғады, әм шыл қуақыта бек қатлаулы, бұрмалы жырлар башқарасың. Шымын шыл жырлар білен дәуам етсәк, бүгінгі тапшырыны біздің тұмалышыларыбыз да, тұмалышыларыбыз да бек қанағат болырлар деп ойлайым. Татарстан Яңа ғасыр телеканалы заказы білен әзірләне біздің сәхнәдәш тапшыруы, әмінде біз тапшырубызны олға таба дәуам еттіріп, сізіне Решатқа беребіз. Решат, сенға сөзіні беребіз. Решат қар бағыттағы шайынды өзінің микрофонына барыр. Әм, башылап жейбәрек. Болсада тирән яра, керфеген түбән қадама, ағым сулара қара, үмітлер
аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Үмітлерің өзілгенде, аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Тетрені балған шағы, дірсілкені балған шағы, ұтлары салған шағы. Үмітлерің өзілгенде, аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Үмітлерің өзілгенде, аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Дүниялар нинди болса да, барышыларға қала. Сабырлықларың сынғаны да, ағым суларға қара. Сабырлығыңды сындырма, аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Сабырлығыңды сындырма, аққан суларға қара. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Ниқадар ауыр болса да, ағым сұйылын таба. Студия біздің қонағы Башқұртстанның атқазанған артисті Ришат Тахватуллин. Сәхнәдә тапшыруы Татарстан Яңа ғасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Ришат, авторлар белән эшләгәндә син бик тә сайланучан кебек. Бу чыннан да шулай булырга тиештер. Сиңа алар беләнме, аларга синең белән эшләү кыен микән? Бу хакта уйланганың бармы? Әллә киресенчә җиңелме? Белмим, мин авторлар өчен әйтә алмыйм. Менә мин ничек авторлар белән эшләгән нәзерәк сөйләбез алам. Рәхмәт. Без төрле кешеләр, төрле авторларның җырларын тыңлыйбыз. Мөһим түгел, аның теге исеме булу, шундый-шундый композитор белән генә эшлим дип әйтеп булмый. Кайбер арасында гомумән профессионал булмаган композиторларның җырларын да тыңлыйбыз. Һәм инде аларның да җырлары минем репертуарга кергәне булды. Шулай да урта буын композиторларыбыз, әйтик, Альфред Якшымбетов, Зифа Панагаева, Зөфәр Хәйретдинов, Ферзар Мортазин, менә аларның җырларын аеруча яратам. Һәм инде әлегә бүгенге көнгә кадәр безнең бернинди дә теге проблемалар килеп тумады бер композитор белән дә. Шуңа күрә яш буын композиторларыбыз да бар. Гөлназ Закирова, мәсәлән, шулай ук Казанда яшәүче, шулай ук якын дустым, бик талантлы композитор Зөлфәт Валиолин дигән егет белән без яхшы менә эштә барабыз.
Хаминде меня гуман профессионалар белән эшләү бик җайлы. Рәхмәт. Кайсы җирең белән куандырасың?
Ришат Тахватуллин, студия «Взнан Кунага». Выставшего «Взна» Олга Таба, Деоамит Тревес. Рехат болды шынды елік, таңлағаш Ришат. Білмемін егедір шолай рехат болып кетті. Шынки, сенің жырларыңның таңлағында ғуман мен ағына рехат деп айтып алмын. Барлық тамашайшылар бізға рехат. Шынанда оқиғаларға бой ел болды деп айттым. Мен бұйыл юбилей концертларын көз ұңында тұтып айтыуым енді бұйылы. Қазан, Мәскеу, Уфа шылай бетейміз зұр концерт залларын күрләттігіз, ижаттыр кімігіз білен. Сенің үшін зұр залларда тамашашы жиюның мұхимлігін білі келі? Бік мұхим әбір, ең қойғырған яқларының бір сейінді ол ғыммен ең зұр қойғырғаны ол Мәскеу шахар үшін болды, шынки Қазанда хам Уфада енді анды проблемалар бізіні сезмейбіз. Хам енді Мәскеуде де сезмәсейдік, шынки бұйылына біз ең зор концертлар залын сайладық. Ол ең зотлы залларың бірсі деп шутлана, енді ол Кроку Сити Холл залында болды. Енді анда 5000-ге яқын лек зал. Хам енді андай залда әлі менің бірде концертім қойған болмады. Бұ концерт залы менің ойлауымша тегі концертлар үшін ярақланған, бүтін шартлары тудырылған концерт залы. Хам енді анда бары тек орыс артистларына концерт қоя ала, хам енді бәлкі татар концертлары, солянка концертлары кібіккіне ұзырға мүмкін. Солянка, яғни бірер зор фестиваль деп айтегенде. Хам енді мен де өзімді биылны шушы концертта сынап қараға болдым. Хам енді ең қорыққаны болар ма екен, зал жартылаш буш болар деп қайғырған едік. Әмін Мәскеу тамашашыларына айырым зор рахмат айтасы келе. Чүнки алар болмаса, ғымен буш залға жырлауын көңілсіздерек табылар еді мен ойласам. Ойлап қарауға. Хам бик ұмышлы ұзды. Әрбір яқының өзінің тамашашысы, әрбір яқының тамашашысы өзінше қабыл етіп ала. Білгелі сені туған яңында жылы етіп қабыл етелер. Шылақ сені қозанда өз етелер, әм Мәскеулер де сені дәрәу алғышлап қоршы алғаннар дұрай ма? Нақ, шылай деп айтыр едім, шынки Мәскеуде айырушан бір айырылып тұрған концерт болды, юбилей концертларын. Не үшін, шынки анда көбірек үстінкілік берәлер, тек Ильхам Абының репертуарындағы жырларға, Рүстем Яхиның классик әсерлерін тұрынларға бік нық ярататалар. Хәмінде «Бүлек итсен мен адеген» жырны жырлағанда тамашашылар бұ жырны басып тұңладылар. Залды басып жыр тұңлағанның мұның үші мен көргенім болмады. Шыңа көре басып алқышлағанны көрген бар еді, әмәлекен басып жұрттыңлағанны көргенім болмады. Хәм енді Мәскеу тамашашысы шулай ұзатылы тамашашылар деп айтыр едім, шынки жырны ойыра білелер, кетті секеріп тұрған жырларға бек үстінкілікті бермелер, айтасым келе ойыра білелер дейсім келе. Классикаға ретраға деймек үстінлік берелер деп айтасым сифатлы жырларға. Башқаруыны да ойыра білелер дейсім келе. Кейген костюмыңны да бүттін келешемі келешмеймін да ойыралар. Неше көзіңі сәхнеде тұтуыңын да ойыралар. Хәмінде Мәскеу тамашашылары меңа бек нақышады. Тамашашы артуы бір үстінлік болса, күндәш, ояқшы алушыларының да артуы біраз көңілге шымсалайынды. Әйтек біргіне уақиғаны іскәт жүріп ұзық енді мүмкен болса, Башқырстанда сенің микрофоның юғалды. Әм бұ күндәшлер үші болды ма? Біз аны оңламадық. Бізнің өмін үш микрофон, әйтек бірсі келген қонақларға. Әйтек Филюс келді, Шылпан, Әмгіліна Засаева. Алар үшін әделіні настроенный микрофон. Хәмінде менекі өзімнікі, хәмінде Олия Карачурина өзінің микрофоны. Хәмінде мұна шушы қонақларға деген микрофон юққа шықты. Біз барлық артистлардан сұрап шықтық. Бәлкі сіздің яңғыш сумкаларыңызға түшіп кеткендер. Яңки яңғыш тігі привычка білен тығып қойғансыздар деп енді. Хәм ол концерт бірінші бөлік бітуге ол микрофон юғалды. Біз аны таба алмадық, бүгінгі күнге дәр ол микрофон юқ. Кім алшып еткен? Шынки аның сәхна ортана бек көп күші кім тілесе кім кірі ола. Нешін алайдар мен білмейм, ол бек затлы зал.
Шуңа күрә ул микрофон аяклы булды инде. Ишерше бит инде ул концертка, бөтен игътибарын концертка ишерга юнәлткән булырга тиеш, әйме? Һәм әгәр дә дулкынланасың икән, шәхсән менә мин тавыш белән эшләүче кеше буларак беләм, әгәр дә бераз гына дулкынланам икән, тавыш яралары бераз сикерә башлый, әйме? Тавыш үзгәрә, ә җырлаганда ул аеруча. Менә мондый очракта син үзеңә нинди программа саласың? Менә мин бик кызык кеше, Ришат. Нигә сорыйм мин аны? Чөнки шул кадәр тыныч үзеңне тотасың. Ул ичке дулкынлану бар бит инде, барыбер. Ничек тә булса, шигардан шигасың бит инде ул ондый вакытта. Син бит инде әлеге төркемнең җитәкчесе буларак. Мин калса тормышыңда шундый вакыйгалар булса, мәсәлән, иң беренче уйла, моның шигыме кайда микән? Менә безгә физика дәресендә берәр шишем бер задача бирәләр иде. Һәм инде ул задача караганда бер кашында ответы юк кебек тоела дире. Һәм инде әзерәк шунда шыккына торга шагын бармы, җавабын табасың. Менә монда да шулай. Һәрбер тормышта да ниндидер генә вакыйга булса, шарам шундый килеп чыкса инде, аның ниен зара кирәк, шыгымын зара кирәк. Рәхмәт. Ришат, тамам бер ике җырым белән куандыр әле безне, тамашачыларны. Рәхмәт. Алмалар шиялар кызар пишар әле. Алмалар шиялар кызар пишар әле. Бүген исеңә төшмәсә иртәгә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә иртәгә төшәр әле. Шын-шын әйтәмен, шын әйтәмен оппағым. Күз алдымнан бер дә китмей кыңгырсаң қалқағым. Шын-шын әйтәмен, шын әйтәмен оппағым. Күз алдымнан бер дә китмей кыңгырсаң қалқағым. Үз вақтында өзмәсән, алма піша өзліп түша, үз вақтында өзмәсән. Алым менім көлім менім димәсінім сенмәсәм. Алым менім көлім менім димәсінім сенмәсәм. Шын-шын айтамын, шын айтамын оппағым. Күз алдымнан бір дә кетмей қыңғырсаң қалқағым. Шын-шын айтамын, шын айтамын оппағым. Күз алдымнан бір дә кетмей қыңғырсаң қалқағым. Шақларың гүл шақлар сезмәсің үтәр әле. Бүген исеңә төшмәсә иртәгә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә иртәгә төшәр әле. Шын-шын әйтәмен, шын әйтәмен оппағым. Күз алдымнан бер дә китмей кыңгырсаң қалқағым. Шын-шын әйтәмен, шын әйтәмен оппағым. Күз алдымнан бер дә китмей кыңгырсаң қалқағым. Күз алдымнан бер дә китмей кыңгырсаң қалқағым. Күз алдымнан бер дә китмей қыңғырсаң Жәйге кеште шығам бұлынларға, икәу генә ерген жирләргә, шул вақытлар қалды мекәнли сон. Yeah.
хата. Жанарыма шифа болыр төсілі, шишмелерге қарапмайсам, ерегімді болған ұтларымда. Masam sanam zaregat oyalanam ilanam kawashak ilanen kuzap Решатның өзінің ғана қос мұңы бар. Біз аны гіл айтабыз енді. Оның өзінің микрофоны бар. Ол оқ тісті. Хәм менің шул микрофонны бүгін сенің рұқсат білен тұтып қорысым келе. Хәм айтайлар ол микрофон өзі жырлы екен деп, Решат. Мені менің шуны үзбатлап қорысым келе. Кім тұта, шуныққы жырлы еміш. Тұтып қаралы. Мүмкін ме? Бері аласың ма? Қазіргі минутларда мен Решат Тахватуллинның микрофонын қолға алам. Хәм әліге микрофонға жырлап қора бірі. Шиғыр селеп қорым. Күйге әйләніп жыр болыр мекен? Шол айтарсын? Айдәлі. Сен тыныш қына тыңлап тұр, ярай ма? Сызып ташылым. Сен ақадыр болғанларына. Хәтірімнен жүйен сенсіз ұзғанларына. Мені ғафу етігіз олданғанлар. Яратмады енді деп, зарланғанлар. Шиғыр болып қына еңғырады бітәді бұл, Решат. Негедір жырлап жібермеді Решатның оқ микрофоны. Демек, әлігі микрофонға жырлар үшін
Жарлы да білерге керек, сүйлі білерге гіне түгіл. Әмінді, менім шынан да испатлап қарысым келді, ешқына әйтәлер. Микрофонда нендейдір өзіншелік бар. Юқағына оның микрофоны ақ түгіл. Оның микрофоны жарлы екен, өзі тоқмаққына сұза екен деп. Мені тоқмақлап қорадым, шиғыр ұқып қорадым. Біргіне да жарлап жібермедім, ешіндір ойгіл қайрулына. О микрофон керісінші аңа жарлау ауыррақ қына шынке ол. Тавышын бүттін нюансларын бәлекі бәлекі фальш болса аларын виш жеріне жеткіріп жеткірешек, ешеттірешек. Шоңа көрі аңа жырлау керісінші ауыр көп күші тұтып қарым бере жырлап қарым әлі микрофонға деп және коллегалар да тұтып қарымдар шыған шығаларда нечек жырлайсың сен мұна дейлер. Бұтамыз шынки әйттім бетінде аның ол студийный микрофон көп тауышын шиста шығара хамаңа жырлауы керісінші ауыр. Но тамашашыларға тыңлауы көпке приятнырақ. Тағын бір мәселені қозғатасым келе. Мен қозғатқан мәселе түгіл бұл. Сен өзің көтердің бұл теманы. Сен бұл теманы өзің башлап жібердің яз күндерінде. Жыршыларыны топлаушы ұйышма керек мі, йоқ мі деген фикір білен шықтың деп айтәлмеймін де менен. Сен тәқдим еттің ол фикірні. Хәм хәтта отырышылар да болды. Бізге хәрбір жыршының да фикірін ішіттірділер. Шулай ол сен да өз позицияңда қолдың. Нәтижесі болды ма міне бұл ұшырашуларының хәм бұл тәқдимнің? Баштан сөйлесім келе, менен интервью алғанда Рамис Латыпов шундай сұрау берді. Міне шундай ұйышма болса сенің қорашың маған нешек дегірек деген сұрау яңғырады. Әмінді әлбәтті мәйтем, бұл ұйышма болса әлбәтті яқшы бұла. Әмінді өз фикіріні жеткірдім. Көп нәрселеріні шешерге мүмкіндір деп. Рамис ол бек ұста, талантлы журналист. Әм ол бұл сұрауны яққа бермеген? Талантлығына десең әз бұла. Әйе, сіз да яқ. Әм қазір бір атына ішінде бұл сөзіні бұл тәқдимді мен осаған деп бұрып шығардылар. Сен кеш сұрауға жауапны сен бердің? Нешләптір, мен аның үш тұрышысы болып келіп шықтым. Ярар, үш маңарда түгіл, үштық, жиылыштық, неқадардыр артистлар білән. Оның қарауы қарбірсінің фикірі кенге мағатшілік кәш шықты? Әй, мен ұлауымша әйбәт бұлыр еді. Аңды үйішіма болса, мен өзім сөзімден кетмейм. Хәмінде мен ол группада сыздап айтып қорадым WhatsApp-та. Шындай нәтижелер ясадым өзіме. Артистлар бік күншіл бір-бірсіне. Шыңа қоратта бұл үйішманың білмейм. Мұнда шит кіші керек. Шиттегі кіші үйіш тұрышы бұлыра тиеш. Мен гастрольді. Хәмінде менің өзіме де вақытым бік жетіп өтмей. Өмен бұл түркімді үйіш тұрға өмен вақытым ұйышманы тігі группада ясадық біз WhatsApp-та, әмәдәлі кинаның бір нендей де келешегіге бұларға ұшамаған. Күншілік нәрсі де шағыла? Жыршыларының күншілігі. Мені бек бір қорап тұрсаң, әмі, жыршылар бәтінісі бұратта, бұрат дейлер менің туғаным дейлер, дұсқайым дейлер, ахиретім дейлер қатты. Ол ұшырашыларыны көрсең, шәп-шәп, өбішелер олар әмі, қол берішелер, құшақлашалар, барсы да дұс туған тату ешілердір кібік. Әлбәттә бу матур ягына. Андай бер бар, чөнки мәсәлән, менә бер генә мисал китерәм. Мин шушылай, шушылай. Мәсәлән, концерт графикларын буешма ния кирәге, нәсә белән яхшы булыр дигән сорау бирделәр. Хәмин җавап бирдем. Бәлки концерт графикларында бер-беребезгә кысылмыйча тиге бер көнне әйтик, бер Казанга бер ай ишенә 10 артист килеп тыгалабыз. Хәм инде ул тамашачылар да ойарыла, тегіңе де барасы келе, мұңа да барасы келе. Бәлкі бөлініп, ел дәрежесіндегі дәуірінде бір ойлап, ойға үш жершімінде, үш ой бойда деген шындай ерек бір тәқдим ясаған едім. Хәмінде менің коллегаларымнан шындай фикірлер келе ұшады. Мен білем, не үшін Ришат мұны ойлап шығарған. Мәселен, бізні қойсыздыр шахара кіртмәске деген шындай фикірлермейді. Мен өзімен қызық болып кетті, шыңа көре. Артистлар орасында мен қалса ұйышыма ясау ауырдыр. Мен сен ақпар аптырам, әмі, сен шу қадыр, мұна оқылы деп әйтен бетінде, әмі, төплі деп әйтен, сен шу қадыр самими екен, бұл наивны дегенні оңната. Мұна бүгін Ришат Тұхватуллин Қозанда концерт қоя деп, Фердюс Тимаев Қозанда хәм Қозан янында концерт қоймасқа тиеш деп аңлаймын демін, әмі. Ләкен сенің де өз EP-ің, оның да өз EP-і.
һәм син дә аның гаиләсен туйдырмыйсың, ул да синең гаиләңне туйдырмый. Шуңа күрә һәркем якты кояш астындагы нур өчен көрәшә инде монда. Бу бит бизнес. Нәкъ мин аның турында әйтмим. Мен мәсәлән Фердус Тимаев Казанда концерт куя икән, мин байда, байга кысылмый, икенче айда мин үземнең концертларымны куям. Әйтик, Фердус та куя, мин дә куям, Гүзәл Уразова да куя, һәм башкалар да, әйтик, 1 сентябрь аенда концерт куябыз икән, анасын ел буена анда концерт, мәсәлән, ну, 1-4 ай бушып тора ди, мәсәлән, ул концертлар. Менә шундый булмасын өчен, бәлки сөйләшеп, бу айда да син 20 концерт бир, икенче айда мин, менә шундый тәкъдим генә булган иде, мин берсенә дә син бу айда Қоймейсің мұнда мен ғана қоям деген сөз болмады. Әркім қайда билетлар сатыла, белгілі ол шында концерттің қояша, қайда аңа оңайлы, қайсы уақытта оның графигі туры келе, қайсы уақытта аңа оңайлы? Шулайдыр, бәлкі мен нәсәдір аңлап тәлмеймдір. Лаялікні сақлай біле тұрған Ришат Тұхватуллин. Студиябызның қонағы. Әмбілесің, Ришат, мұнда әттәменға шілтәлер айтәлер. Айгіл, сенің келген әрбір қонағың шол қадар алдагіл барысы да матур, шол қадар барысында яқшы етіп кіне көрсәтірге тірлейсің дейлер. Йоқ, ешкіне де олай түгіл. Шынки, әрбір жүршіні мен түрлі яқтан ашырға тілім. Міне, бұ ұшырақта да Ришат орнында башқа жерші болса, ол башқа шарақ жауап берер еді. Мен ақаса, мен қатта кімнің нешек жауап берешегінде көзеллап отырдым Ришат жауап бергенде. Рахмат Ришат жауабың үшін. Енді тағын бір тема, бұ енді бік модыға кіріп кетті. Біз ұзақ сөйләшмейбіз ме? Жырлап алмайбіз ме? Узған яшлік сыман, ярсу хислер ярақ, бағаларда йыллар ағалар. Йыллар сәрәнінде, гүлләр беләмінде, шиңми тұрған яшлік шыры бар. Өткәннәрді қолған, сүнімәс үшін янған, қиялдыларыма тағына. Күлмәк иген, зәңгәр гілләр сүйген, зәңгәр күзілі қызыны сағыннан. Жылы хисләр таша, әйтілмәген әйтіл сөзім бар. Ұлы мәхәбәтім, сафлық білән бөтін, жырларымда әші тәуге яр. Өткәннәрді қолған, сүнімәс үшін янған, қиялдыларыма табыннан. Зәңгәр күлмәк иген, зәңгәр гілләк сүйген, зәңгәр күзілі қызыны сағынан. Өткәннәрді қолған, сүнімәс үшін янған, қиялдыларыма табыннан. Зәңгәр күлмәк киген, зәңгәр гілләр сүйген, зәңгәр күзілі қызыны сағыннан. Өткәннәрді қолған, сүнімәс үшін янған, қиялдыларыма табыннан. Зәңгәр күлмәк киген, зәңгәр гілләр сүйген, зәңгәр күзілі қызыны сағыннан. Зәңгәр күлмәк киген, зәңгәр гілләр сүйген, зәңгәр күзілі қызыны сағыннан. Thank you.
сандугаш, анатлар талдара, туган жирине калдара, бизде тува бестесин, шахсулар эште. Рахмат. Решат Тахватуллин. Студия вызнан кунага. Сахнада штапшру Татарстан Яңа ғасыр телеканалы заказы білен. Әзірлені әбіз топшру вызны Болғатова. Девам итрабіз. Решат, рахмат сенға, Бекзор. Рахмат. Еш болуына да қорамастан, ол шынды талантлы, ол төплі фикірлі, стәуіне шейбер. Бүгінгі кеште инді күңіл білен ел еттік. Құлақлар білен ел еттік. Бек матур жырлар тыңладық. Хәм сенің жырларыңына түгіл башқарған үшлерің де бек матур. Бек шындай матур етіп сүйлерлік, хәм үрнек оларлық. Мен қазіргі минутларды әйтәсім келе, осы қауада мені концертлар болады деп әйтәбіз, бет open air деп әйтәбіз. Сен енді мұны көптеннен ұйыстырасың, қорамалы ғыбайды. Хәм білімше бұйыл қатта бірнеше майданда да ұйыштыруға планаштырасың екен. Рекі сөз айтыбыз әлі шыл тұрды. Айы, біз ауылда бірінші мәшет түзілішіне ердем көрсетәбізді бірінші концертіңізді, қайрия концерті ұйыстырған едік. Анда енді ауылдашылар бір 100-200 кіші жиылып, екінші елға 300 кіші жиылып, үстен кәден оқша жиып, мәшетке 60 мың оқша күшірдік. Бұл көпме болса да енді біздің ердем болды енді, хәм енді әкірін ғана шушы концерті бізнің дәрежесі дәуісе башлады, хәмінде билет бәйесі дәуісіп бара, шыңа көрі қайрия бізді күші көбірегінде. Анасың біз садикка, ауылдағы садикка түзік үліндіріге енді мәдді яқылап ердам еттік, дәрзәлер қойдық. Хәмінде бір ел ғана жиылған оқшағына жетмәді. Екінші елда да жиып, нешедір 200 мыңға яқын енді оқша көшірдік мына садикка. Хәм енді Аллаға шүкір, біздің садигіміз әкірінләп түсікленіп келе, әмендер әкен бүтін нәрсені әлбетте әшіліп болмай. Хәм енді балаларға, ДЦП білен ауырған балаларға да ярдәм езіннен мына
2 yıl rattan yüzü şarımın oqşa, anilerine sahnede konvertta toqşa tutturduk. Şimdi bu izgeştir de bulayım, şimdi örnek de bulsaydı kub artistlarımızga. Mena şuşulay, bizden bu konsertimiz bugünkü künde узган елда 5000-ден артык тамашачылар жыйылды. Хәм инде әйтик Казаннан автобуслар киләләр, Уфадан, бөтен якын тирә Оренбургтан, Нижневартстан килгән тамашачылар барса да, менә шушы мәйданга җыйлалар. Хәм инде миңа шундый тәкъдим бәйләнә ясадылар, шушындый концерт безнең районда да булмас микән дип. Хәм инде без Кара Иделдә Алла берса быелны беренче тапкыр ясап карыйбыз мондый концертыбызны. Җәйге очрашулар дип атала инде безнең бу концертыбыз Осканда, Малаязда Алла берса. Ишатын гына түгел, синең йөз кыяфәтен генә түгел, синең кылган гамәлләрең дә бик матур һәм мактауга лаек үрнәк алырлык. Ришат, мин бу очрашуга шулкадәр дулкынлану белән әзерләндем, хәтта безнең тамашачыларыбыз да бәлки сизгәннәрдер. Тапшыру башлаганда мин бик зур дулкынлану кичердем. Сорауларым бик хисап күп. Без әле төнгә кадәр утыра алабыз сөйләшеп, чөнки иҗат өлкәсендә, эстрада өлкәсендә, сәхнә турында сөйләшкәндә проблемалар да җитәрлек, мактанырлык та күп. Алары да җитәрлек. Ләкин бер киштә генә барлык мәсьәләләрне хәл итеп, шишеп, сорап, җавап биреп бетереп булмастыр. Әйдә киләсе очрашуга дип калдырыйк әле. Әйтәләр бит әле теге маяга калдыралар дип. Әйдә шулай итеп калдырыйк та, һәм киләсе очрашуларны өмет белән, түземсезлек белән көтүгә әле. Мин дә тамашачыларыбызда. Алла берсе зур рәхмәт сезгә. Мондый мөмкинчелек өчен бөтен ТНВ яңа гасыр телерадиокомпаниясына, үземнең дусларыма иң мөһим инде ул. Құдай тағалаға әті әнеймә, хәмінді тамашашыларыма зұр рахмәтлерім әйтесім келе, бірге бұлсақ еді, бірге ижат етсәк еді, ғымыры бізіні матур етіп кешірсәк еді, зұр рахмәт барсына да. Сәхнеде штапшыру Татарстан яңа ғасыр телеканалы заказы білен әзірлене. Әмин Айгел Хайрулина хәр уақыттағыша нәк шушы уақытта һәм нәк шушы урында ұшырашуларға қадардым. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгел белән бергә. В Стокман любимые марки одежды со скидками до 50%.